Депутаттар ел ішінде Қазақстан Республикасы парламент сенаты мен мәжілісі Алматы облысының Еңбекші Қазақ ауданына жұмыс сапарымен барды. Онда өңірлік ауыл шаруашылық басқармасы, шаруа қожалық иелері мен әрі аудандық мәслихат депутаттары кездесті. Басты мәселе ауыл шаруашылық кооперативтерін құру. Ауылдық жерлерге мемлекеттік қолдаудың жаңа тетіктері болды. Мұндай кездесу маңызды. Өйткені ауылдағы ағайын көкейде жүрген өзекті мәселелерін айтып, оны шешіп алуға я болмаса, үкіметтегілерге жеткізуге мүмкіндік алады. Сол үшін де халық қалаулылары ел ішінде жүр. Жиынға келген депутаттар да, су ресурстары және ирригация министрлігі өкілдері де дала төсін еміп, малын асырап жанын бағып отырғандар да тыңдады. Жалпы Еңбекші Қазақ ауданы, жалпы Алматы облысы аграрлық облыс қой. Негізгі кешегі де Қонаев қаласында да бүгінде көтеріліп отырған шаруалардың мәселесі өнім өндірушілер. Ең бірінші кезекте өнімдерін тиісті деңгейде мемлекетке өткізу, одан кейін субсидирование мәселесі, жаңағы мемлекеттік қолдауға, бұның қосымша шаруалардың техникалық тыңайтқышпен қамтамасыз ету, науқандық кезеңдерде тиісті деңгейде қолдау. Мемлекет басшысының нақты тапсырмасы бар. Аграрлық саланы тікелей қолдау бағытында. Жиында әр тұрғын емін-еркін шығып сауал жолдауды. Қойылатын сұрақ көп, жауап пен шешімі аз. Көп қойылған сұрақтың бірі шикізатты сату. Өйткені жаз бойы төккен тер мен кеткен еңбек ақталуы керек. Бұл мәселеге ауыл шаруашылық министрлігі өкілі жауап қатты. Қазіргі мәлімет бойынша кукуруза, Ресейдің кукурузасы 7 рубль. Теңге. Біз несе, біздің ақша шығарсақ ол 42 теңге. Біздікі есе себестоимость 1 гектарға алсақ 325. Бізде 6,5 тонна шығама, енді есеппен шықсақ бізде минимум 55 мың себестоимость только. Енді сіздер как ниже себестоимость не готовы продавать, это мы прекрасно понимаем, и, ну, заставлять вас не можем. Кездесу барысында аудандық мәслихат депутаттары да шет қалмады. Назгүл Садықова артық бюрократия мен көптеген комиссиялар фермерлердің жұмысын қиындататынын атап өтті. Олардың көпшілігі цифрлық технологиядан алыс және электронды ыңғайлықты қалай пайдалану керектігін білмейді. Парламент сенатының депутаты Жанболат Жүргенбаев әріптестерін қолдап, шаруаларға түсіністікпен қарауды өтінді. Фолиада жүрген адамдар биржаны білмейді, мониторинг ете алмайды. Қандай өнімге қандай сұраныс болады, оны білмейді. Сондықтан осыны бір жүйеге қойсақ, ертең күні біз үлкен көмек жасар едік осыларға. Өз басым, жаңағы индикаторларымызды жасағанда, мысалы, осының бәрін ескеру керек. Ал ол үшін жігіттер аяқтай жүріп елді аралау керек, халықпен сөйлесу керек. Ол үшін. Шынымен де өңірлерге шығып, әр өңірдің өзінің несі жағдайы мүмкіншілігі әртүрлі бөлек. Сондықтан көбірек жағдай болғанда өңірлерге шығып, шаруалармен кездесіп, осы шынымен де бүгінгі өзі бір өзектілік қордаланып жиналатқан өзекті мәселелердің бәрін осы мына жоғарғы министрлерге, басшыларға жеткізу толыққанды барғанда өздеріңіз жаңағы анықтамаларыңызды, справкаларыңызды, служебный запискаларыңызды жазғанда осының бәрін көрсетіп отырып, ол кісілердің көздерін ашуларыңыз керек. Басқосуда бас қатыратын тағы бір сұрақ тіршілік нәрі. Еңбекші Қазақ ауданы үшін маңызды әрі ірі су көздерінің бірі Бартоғай су қоймасы. Айта кетейік, президент 20 су қоймасын іске қосуды тапсырды. Оның 15-і толық реконструкциядан өтуі тиіс. Қатарында Бартоғай да бар. Қолданысқа өткелі бері жөндеу көрмеген. Оған бірнеше факторлардың әсері бар. Ол бірінші фактор жаңағы климаттың өзгеруі. Екінші мәселе біздің мынау егемендік алғалы бері Совет үкіметінен соғылған инфраструктуралардың тозуы. Оны көріп жатырмыз, судың қаншалықты жоғалғаны. Ол судың жоғалуы жалпы төменгі ішкі каналдардың, внутрь хозяйственный каналдар дейміз ғой, ішкі шаруашылық каналдардың әсіресе сол жерде жоғалуы көп байқалады. Енді қазір осы ауданға ең маңызды осы Еңбекші ауданы Шелек ауылына ең маңызды Бартоғай су қоймасын білесіздер. Бартоғай су қоймасы осы президенттің тапсырмасына сәйкес 20 жаңа су қойма, 15 су қойманы реконструкциядан өткізу мәселесін соңғы жолдауында айтылған болатын. Сол 15 су қойманың ішіне Бартоғай да кіреді. Бартоғайдың проекттік жобасы
Мысалы, көлемі, су толтыру көлемі 320 миллион болса, қазір біз 200 миллион толтырсақ, оның жағы платинасында судың фильтрациясы байқалады. Оның жа пизометрлерінде дұрыс істемеуі. Енді ол бәленбай жылдан бері ешқандай реконструкция өтпеген. Енді сол реконструкцияны жасау қазіргі 2024-2026 жылдарға бюджетте қаралды. Қаражат. Шаруалардың жанына батқан тағы бір проблема бар. Белгілі болғандай көптеген адам субсидия ала алмайды. Айтуларынша қағаз жүзінде субсидиялар бар, бірақ іс жүзінде оның қызығын ешкім көріп отырған жоқ. Сөзбен айтылады, а бірақ берілмейді халыққа. Мына осыдан 2-3 жыл бұрын удобрение алғанда уже субсидияны алатын едік біз. Мысалы 50% өкпен субсидия берсе 50% төлемде алып кететінбіз. Соның қайтадан басынан кетуге болмайды ма? Мысалы, сақтық техника алсақ та, онда бірене алсақ та, капельный орошение алсақ, уже субсидирование болса, өкіметтен олар фирма өздері ақшасын шығарып алсын. Біз өзіміз ақшаны төлеп, сол кезде капельный орошениенің развитиесі көбірек болатын еді де. Ол капельный орошение өте қымбат болып тұр, ауыл шаруашылығына, кіші қожалықтарға өте қымбат. 12-21 миллионға шығады, 30 гектарға мен расчет жасаттым. 24 миллионға шығып тұр. Оны қай шаруа қожалық төлей алады? Жергілікті акиматтарда согласованияда жүр, келісім рәсімінде. Сол жерде бір өзгеріс болады, оны біз орысша айтқанда авансовый субсидия дейді. Біз сол ақшаны напрямой неге производителге береміз, сіз айтқандай. Ана сіз минеральный удобрение айтқанда, ана переводной заявка ғой. Я вот сол мәселе болады, например, минеральный удобренияда уже производителдерде Қазазот пен Қазазотта спецсчет болады. Сол жерде сіз барасыз, Қазазоттан сразу удешевленный нені удобрениені аласыз, техникада сол жағы болады. Осы жылдың аяғында осы не өзгерістерді енгіземіз. Жалпы кездесу 3 сағатқа созылды. Осы уақыт ішінде әркім өзінің алаңдаған сұрақтарын қойып үлгерді. Депутаттар бүгінгі таңда өзекті мәселелерді қарауға беретінін айтады. Өйткені ауыл шаруашылығы ел экономикасының негізгі драйвері. Алматы Хамит, Айсұлу Жандосова, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.